Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям сондай Мекке мұсылмандардың қолына өтті. Тайф қаласы мұсылмандардың қолына өтті. Алайда пайғамбарымызға жамандық қылғандар сол жерде бар еді. Пайғамбарымыздың өміріне қастандық жасағысы келетіндер сол жерде бар еді. Пайғамбарымыз не қылды? Бәрін кешіп, барлығына мейірімдігін танытты, көрдіңіздер ме? Нәтиже не болды? Нәтиже олар да ислам дінін қабылдады. Бірде мынау Мұсхаб ибн Умайр деген сахаба болған. Өзі жас кезінде дәулетті отбасыдан болады. Анасы қатты жақсы көретін, анасын да қатты жақсы көріп, анасына қарсы келмейтін. Өте әдемі киімдерді киетін. Көшеде кетіп барса, Мұсхаб ибн Умайрдың өтіп баратқанын білетін да, өйткені әдемі киімдер киетін. Әдемі іш сулар себетін да. Соның інісі болды. Інісі алғашында Аллаһқа серік қосатындардан еді. Бәдір шайқасында мұсылмандар жеңіске жетеді. Бұл тұтқынға түседі. Тұтқынға түскен кезде бұл өзінің тұтқынға түскен халін айтып береді. Қандай нәрсеге куә болғандығын айтып береді. Мен тұтқынға түскен уақытта пайғамбарымыз саллаллаһу алейһи ва саллям өзінің асхабтар ансарларға деді, мединеліктерге тапсырма берді. Мынаған жақсылап қараңдар. Тұтқындарға мейірімділік танытыңдар деп айтты дейді. Енді білеміз біз азанға, түске, кешке ас бар ғой, тамақ бар ғой. Сол тамақтанатын уақытта бізге нан беретін дейді. Өздері қатықпаған құрманың қағын жейтін дейді да. Аналар ана іс-әрекетін көріп мен ұялып, нанның үзілген үзінділерін өздеріне қайтып беремін дейді. Мен қиналып тұрмын дейді. Біз тұтқынбыз дейді да. Тұтқындарды білеміз ғой қалай қинайтындығын. Ол қинау емес, оларға жаңағыдай өздері жақсы аш болса да, өздері жегісі келіп тұрса да, не қылады? Аналарға береді дейді. Қайтып береміз дейді. Солынан қайтып өзімізге келеді дейді. Соны көріп не қылды? Ол исламды қабылдап кетті. Соны көріп не қылды? Бұл исламды қабылдады, көрдіңіз бе? Бұл мейірімді солды. Ол не? Олардың рахымдылығын көрді. Бір-біріне деген бауырмашылығын көрді. Олардың жаңағыдай жауыздығын көрген жоқ та. Мұсылман адам жауыз болмайды. Мұсылман адам рахымды болады. Мұсылман адам мейірімді болады. Оның пайдасы өте көп.